Облыстық мамандандырылған күзет қызметі басқармасында ең әдемі ару таңдалды. Сұлулық байқауына 7 нәзік жанды қатысып, 5 түрлі конкурста бақыттарын сынады. Нәзік жандылар бірнеше шығармашылық нөмір дайындап, түрлі интеллектуалды сұрақтарға жауап берді. Толығырақ керемет кештің куәсі болып қайтқан әріптесім жалғастырсын. Сахна төрінде облыстық мамандандырылған күзет қызметі басқармасының қыз келіншектері. Олар сұлулық байқауында өнерлерін паш етуде. Алғаш рет өткізіліп жатқан сайыста нәзік жандылар ең алдымен өздерін таныстырып, содан кейін арнайы сұрақтарға жауап қайыру үстінде. Дәл қазір 34 жастағы Айым Такибаева шығармашылық нөмірмен ортаға шықты. Қаламыздағы мемлекеттік мекемелердің қауіпсіздігі мен іштегі тәртіпті қадағалайтын келіншек бұл конкурсқа қатысу үшін біраз тер төккенін айтады. Ол үй тапсырмасы сынында қазылар алқасын өзінің аспаздық өнерімен таң қалдыратынына сенімді. Үй жұмысы, оған біз ұлттық тағамдар жасадық. Мен өзім орыс ұлтын көрсетемін. Соған орыс тағам дайындадым, пельмени мен блины. Енді жеңіске жетемін деп ойлаймын. Жалпы бүгінгі конкурс 5 сыннан тұрады. Байқауда 7 үміткер бақтарын сынауда. Атап айтсақ, бүгінде облыстық мамандандырылған күзет қызметі басқармасында 700-ден астам маман қызмет етсе, соның 65-і нәзік жандылар. Бұл конкурсымыздың мақсаты, біздің әйел құрамның, бізде қызметтесі ішкі істер органдарында істейтін әйел құрамның беделін көтеру, бағалы сыйлықтар дайындалған. Байқау қорытындысы бойынша қатысушылар мен жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталмақ. Тоғжан Ақмағамбетова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.